Мамандығың кім? Кадастр. Не істейсің? Кадастр. Мамандықтарыңыз кім болады сіздердің? Мобилограф. Мамандығыңыз кім болады? Мұғалім. Конструктор, инженер. Ваша специальность? Маркетолог. Электрик. IT приложение. А өз Иә, мамандығыммен иә. жұмыс істемеймін. Мамандығыңыз кім? Электрик. Дирижер. HR. Сантехник іздеп жүрміз. Сіздер егер бізге тіркелсеңіздер, мына жерден бір ячейканы таңдап, ішінде ақшалай сыйлық бар А, болады. прям сейчас? Иә, көрдіңіздерші, подписка жасап, кез келген ячейканы таңдасаңыз, опа, 2000 теңге. Құтты болсын. Кез келген ячейканы таңдаңыз. Ішінде крупный суммалар бар. Айфон бар. Ну, iPhone у меня уже есть. Да ладно. Все, тіркелдіңіз ба? Камера көрсете сал. Ты очень хороша на самом деле. Ты будешь А, былай? Мені ма деп тұрмын. Неге бір бойдан 5000 теңге. Таңдадыңыздар? 15 000 теңге. Қыздар. Рахмет. Удачи вам. Надеюсь, что вы найдете сантехника. Өкінішке орай, сантехникті таппадық. Бізге тіркеліңіздер. Сантехник болса, комментарияға жазып кетсін, мына сыйлықты алсын. Ты очень хороша на самом деле. Ты будешь меня верить, когда никто не верит. Ты моя королева, королева империи. Айфон ұтқыңыз келсе, Дәурен ағаның бірінші постын қараңыз.